Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Арнада Тикет Онлайн және мен Ақерке. Осы аптада қандай жаңа фильмдер шығатын бірге білейік. Тізімдегі алғашқы бізде драма және мелодрама жанрларындағы «Граф Монте-Кристо». Жасырын қастандықтың құрбаны болған жас Эдмунд Дантес үйлену күні жасамаған қылмысы үшін қамауға алынады. Ив қамалындағы түрмеде ол 14 жыл отырып шыққаннан кейін ақыры қашып үлгерді. Өзінің досы Аббат Фарияның көмегімен түрмеде отырған жұмбақ аралда Эдмунд аңызға айналған қазынаны тауып Монте-Кристо графына айналады. Енді оның жалғыз мақсаты кек алу. Я граф Монте-Кристо. Келесі қазақстандық трагикомедия «Менің папам тигр». Өзіне сенімсіз Амантай 35 жасында сирек кездесетін урбақ Вита мидың генетикалық ауруына шалдығады. Оған байланысты қорқыныш сезімін мүлде жоғалтып алады. Әпсетте өзіне сенімсіз Амантай ештемеден қорықпайтын адамға айналып кетеді. Амантай өзінің жаңа қасиетін пайдаланып, жоғалтқан уақытының орнын толтырып, көптен бері ешкім құрметтемейтін отбасында өзінің әкелік беделін көтеруді ұйғарады. Сіз ештеңіз сезіп отырған жоқсы ба? Осырдың ба? Сіздің басыңызға полный обследование жасадық. Болезнь урбаха дейді деп аталады. Тізімдегі келесі катастрофа фильмі «Последний день земли». Қарапайым отбасы судағы саяхат кезінде бұрын соңды болмаған катаклизмнің куәсі болады. Мұхит шегініп, мыңдаған шақырым жерді толығымен құрғатады. Тірі қалғандар теңіз түбінде өмір сүретін құбжықтармен де, бір-бірмен де аман қалу үшін күресулері керек. Бірақ көп ұзамай мұхит қайта оралады және бұл толқын адамзат тарихындағы соңғы болмақ. Откройте! Что это за твари? Обитатели глубин. Они вышли на охоту. Келесі кезекте отбасылық мультфильм «Команда монстров». Мейірімді елес Элли таңғажайып құбыжықтар, тролльдер, мумиялар, қасқырлар және тіпті вампирлер мекендейтін әлемде өмір сүреді. Ол күн сайын адамдарды қалай қорқыту керек туралы ғылымды зерттейді, бірақ бұл оған мүлде мұнамайды. Бір күні Элли мен оның құбыжықтар командасы адамдар қаласына шытырман оқиғалар мен қауіптерге толы саяхатқа баруы керек. Его нельзя уничтожить! Он ведь призрак! Что это за место? Мы тебя за совсем не боимся! Не боимся! Привет! Ты точно не дрон! Привидение! Не важно, что он мне не родной дядя! Келесі комедия және фэнтези «Зачетная принцесса». Шанталь блогер болуды қатты армандайды, бірақ оның барлық идеяларын сәтсіздікке шырайды. Бір күні ғажайып болып, қыз ертегі әлеміне енеді. Онда ол ханшайымға айналады және лайктар мен хайп үшін нағыз хаос жасайды. Бейб, Аладдин, я твоя фанатка. Что за дьявольская штука? Упаси меня, Аллах! Ковер алейкум! Готов затестить его вместе? Почтенный король! Он мой отец, да у него же еще даже лобок не опушился. Келесі кезекте бізде мужское слово, драма және триллеры. Апаттан кейін 10 жасар Илья комаға түседі. Оның әкесі Андрей ұлының төсегінде ауруханада кезекшілік етеді. Бірақ емдеуші дәрігер баланы тіршілікті сақтау аппаратынан ажыратуға тура келетінін айтады. Бұл заң. Андрей ақша ұсынады, дәрігерге күтуге көндіруге тырысады, бірақ бәрі пайдасыз. Одан кейін ол Ильямен бірге палатаға кіріп, есікті жауып, мылтықпен қорқытып, дәрігер мен медбикені кепілге алады. Ол ұлына еркек сөз берді, ол оны құтқарады және ол өз сөзін ұстайды. Ксения, все будет хорошо. Не будет. Ты дашь мне гарантии, что моего сына не отключат. Пока я здесь, мой сын жив. Я официально уполномочен выслушать ваши требования. Я не дам отключить. Біздегі соңғы бізде «Подземная бездна» фильмі. Лаура метродағы апаттың куәсі болады, кейін ол қорқынышты көріністер көре бастайды. Әріптестер, бұл станцияның қаралы тарихы бар, көп адам осында қаза тапты дейді. Лаура елестер мен басқа әлем туралы аңыздарға сенбейтіндіктен, өзі білетін детективтің көмегімен шын мәнінде не болып жатқанын анықтауды шешеді. Бірақ жер асты тұңғиығы жаңа құрбандарға аш, ал келесі құрбан Лауранын өзі болуы мүмкін. 70-летняя женщина погибла под колесами поезда. Я не верю в призраков.
Помогите мне разобраться, что тут происходит. Это какие-то оккультные знаки. Осы видеоның соңына дейін көріп шыққандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Әдеттегідей видеоға лайк басып, бізге жазылыңыздар. Келесі аптада кездескенше.